Бүгінгі бейнежазба өкінішке орай жағымды жаңалықтардан емес. Қазіргі таңда ғаламтор мен жаңалықтардың барлығында Ухан коронавирус дүрбелеңі екені анық. Коронавирустық инфекцияның таралуына байланысты Қытай азаматтарына виза беру қаңтар айының 29-нан бастап уақытша тоқтатылды. 1 ақпаннан бастап екі елге қатынайтын пойызды тоқтататын болса, ал 3 ақпаннан бастап жүйелі әуе қатынасы уақытша тоқтатылады деп жоспарлап отыр. Дәл қазіргі таңда Қазақстан ішінде де коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны анықталса, Қазақстаннан да бөлек басқа елдерде де коронавирусты жұқтырғандар саны күннен күнге өсіп жатыр. Егер де бас ауруы, дененің қалтырауы, жөтел, тыныс алудың жиілеуі, жоғарғы температура мазаласа, онда міндетті түрде 103 немесе 1406 нөмірлеріне хабарласып, болмасам ауруханаға барып тексерілгендеріңіз абзал. Ухан коронавирусы жайында айтып өтетін мәліметім, аталған вирустың алдын алу үшін көмегі болса екен деймін. Туысқандарыңызға, достарыңызға, таныстарыңызға осы бейнежазбаны барынша таратып, вирустың алдын алайық. Қытайда Уханнан басталып бүкіл әлемге таралып жатқан бұл коронавирусы 2003 жылы пайда болған сасы вирусымен бірдей вирус болып табылады. Сасы вирусы 2002 жылы Қытайдағы Гуандун қаласында пайда болған. Бір жыл бойына 8000 адам бұл вирусты жұқтырып, 774 адам қайтыс болуға әкеліп соққан тыныс ауру вирусы болатын. Егер сіз отбасыңызды, жақыныңызды осы Ухан коронавирусынан қорғағыңыз келсе, онда бұл вирустың қалай таратылатынын нақты білгеніңіз абзал. Әрине, сіздің ауруды алдын алғаныңызда маңызды. Бірақ бұл вирус қалай таралады, қалай дұрыс сақтану қажет екенін нақты білсеңіз тіпті жақсы деп ойлаймын. Вирусты жұқтырған науқастың тыныс алу жолдары арқылы болмасам түшкіргенде, жөтелгенде, зат алмасқан кезде тікелей немесе жанама арқылы жұғуы әбден мүмкін. Жөтелгенде немесе түшкіргенде шыққан өте аз мөлшердегі көзге көрінбейтін сілекей, телефонда немесе кез келген затта киімдерде жабысып тұрып қалса, оны ұстаған қол арқылы көзіңізді немесе мұрныңызды ұстаған жағдайда бірден жұғады. Дәл қазір Ухан коронавирусының соңғы сатысы ол мұрын арқылы жұғады деп санайды. Ухан қаласынан басталған вирус болып табылғанымен, дәл қазір бүкіл Қытай елінде жүріп жатқан вирус деп есептесеңіздер де болады. Қытай бұқаралық ақпараттары мен азаматтық қоғамды бақылап, жаңалықтарды көп таратпауға, жұртты үркітіп, қорқытып алудан сақтаймыз деген мақсатта, бастапқыда осы вирус жайында жасырып ұстап келгендіктен, коронавирусы одан сайын күшейе түсті деп ойлайды Нью-Йорк Таймс жаңалықтарында дәл солай айтып жатыр. Алдын алу шаралары. Егер сіз жеке гигиена тұрғысынан барлық амалдарды дұрыс орындайтын болсаңыз, онда өзіңізді ғана емес, жақындарыңызды да аталмыш вирустан сақтай аласыз. Бәрінен де ең маңыздысы, міндетті түрде масканы тастамай тағып жүру қажет. Жөтел немесе сөйлеген кезде ауыздан шыққан түкірік көзіңізге немесе мұрныңызға тиген жағдайда, болмасам вирус жабысқан қолыңызбен бетіңізді ұстасаңыз, онда вирус жұқтыруыңыз әбден мүмкін. Дәл осы жағдайда масканы тағып жүрсеңіз, бет бейнеңізге вирус кіру қаупінің алдын ала аласыз. Бірақ есте сақтау қажет бір нәрсе, бұл маскаңызды бір-ақ рет пайдалануыңыз қажет. Содан соң міндетті түрде пайдаланған масканы қоқысқа лақтырып тастауды ұмытпаңыздар. Содан соң сырттан үйге кірген кезде міндетті түрде қолыңызды сабындап, тазалап жуу қажет. Вирусты жұқтырмаған адам да вирус жұқтырған адамның киімін ұстап, амандасып, байқаусызда өзінің көзін немесе бетінің айналасын ұстаса, вирус жұқтыру қаупі көп. Вирус жұқтырған қол арқылы көзінің айналасын, мұрныңызды ұстаған жағдайда вирус жұғатындықтан, көшеде жүргенде мүмкіндік болса бет бейнеңізді қолмен ұстамаған абзал. Бұл вирус кәдімгі қарапайым тұмау немесе жұқпалы тұмау сияқты көз, ауыз, мұрын сияқты бет бейнелері арқылы жұғады. Тағы да ең маңыздысы қолдарыңыздағы ұялы телефонды да міндетті түрде спиртпен сүртіп тазалап тұрған абзал. Кез келген дәріханалардан тазалайтын спирт сатып алсаңыздар болады. Тағы да бір айта кететін жайт, адам көп жиналатын орындарға бармағандарыңыз жақсы әрине. Және мүмкіндік болса, амандасқан кезде бет сүйіп амандасудан, болмасам
қол беріп амандасар кезде мүмкіндігінше абай болсаңыздар екен деймін. Ухан коронавирусты жұқтырмас үшін тазалыққа дұрыс көңіл бөліп, барынша сақ болайық.